Сіздерді iGEM NIS Қазақстан арнамызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Бүгін біз генетиканың қызықты әлеміне еніп, Сенгер секвенерлеу әдісі геномымыздың құпияларын ашуға қалай көмектесетіні жайлы айтатын боламыз. Егер сіз біздің арнаға әлі жазылмаған болсаңыз, басқа қызықты зерттеулерді жіберіп алмау үшін міндетті түрде жазылыңыз. Ал ендеше бастайық. Ойлап көріңізші, сіздің барлық гендеріңізді биологиялық және химиялық процестерді тізімдейтін биологиялық төлқұжат болса, қандай жақсы болар еді. Ал мұндай төлқұжаттың бар екені 150 жыл бұрын 1868 жылы ғана белгілі болды. Ғалымдар ДНК біздің биологиялық кодымыз екенін түсінді. Бұл код 4 нуклеотидтен тұрады: аденин, гуанин, цитозин және тимин. Бірақ бұл кодты қалай оқып түсінуге болады? Бұл сұрақ көптеген ғалымдарды мазалады. Және тек 1977 жылы Фредерик Сенгер ДНК кодын қалай оқу керектігін анықтады. Бұл әдіс геномды секвенерлеу деп аталды. Алғаш рет ДНК-ның толық шифрын ашу көптеген жылдарға созылды және бірнеше миллиард доллар жұмсалды. Бірақ қазір секвенерлеу технологиялары жылдам, арзан және қолжетімді. Оның көмегімен ғалымдар көптеген ағзалардың, соның ішінде вирустар мен бактериялардың геномдарын анықтап, биология ғылымына орасан зор үлес қосты. ДНК және РНК тізбектерін құрудың жұмыс принципі. Ең алдымен ДНК молекулалары екі тізбектен тұратын құрылым екенін түсіну маңызды. Бұл тізбектердің әрқайсысы нуклеотидтер қатарынан тұрады: аденин, гуанин, цитозин және тимин. Бұл құрылым маңызды рөл атқарады, өйткені репликация, яғни ДНК көшіру процесінде бастапқы тізбектің әрқайсысы жаңа тізбектің синтезі үшін шаблон ретінде қызмет етеді. Репликацияның мәні бір молекуладан екі ДНК молекуласын құру болып табылады. Бұл процесте ДНК полимеразы деп аталатын ферментті қажет етеді. Оның міндеті нуклеотидтердің комплементарлылық принципін сақтай отырып, шаблондық тізбек негізінде жаңа тізбекті синтездеу. Мысалы, аденинді тиминмен, гуанин цитозинмен біріктіріледі. Бұл ДНК комплементарлылық принципі ДНК молекуласын көшіру үшін Сенгер әдісінде қолданылды. DNTP дезоксирибонуклеозидті трифосфат, құрамында дезоксирибоза, яғни бесбұрышты қант және фосфат тобы бар. Ол репликация кезінде жаңа ДНК тізбегінің синтезі үшін құрылыс материалы болып табылады. DNTP құрамында 3 гидроксил тобы бар. Ол ДНК полимеразаға өсіп келе жатқан тізбекке жаңа нуклеотидтерді қосуға мүмкіндік береді. DDNTP дидеоксирибонуклеозид трифосфат болып табылады. Оның құрамында дезоксирибоза мен фосфат тобы да бар, бірақ ол оның 3 гидроксил тобының болмауымен ерекшеленеді. Бұл DDNTP өсіп келе жатқан ДНК тізбегіне енгізілгенде тізбектің синтезі тоқтатылады, өйткені келесі нуклеотидті қосу мүмкіндігі жоқ. Сенгер бойынша реттіліктің жұмыс принципі. Енді Сенгер әдісі бойынша реттілік жұмысының принципіне көшейік. Бұл әдіс ДНК-ны фрагменттерге бөлуге және оларды DDNTP қолдана отырып синтездеуге негізделген. Нәтижесінде әртүрлі ұзындықтағы фрагменттер жиынтығы пайда болады. Оларды келдік электрофорез арқылы массасына қарай бөлуге және нуклеотидтер тізбегін анықтауға болады. ДНК секвенерлеу экспериментін жүргізу үшін бірнеше негізгі қадамдарды орындау қажет. Бірінші қадам – реттелген ДНК фрагментін дайындау. Бұл фрагментті клондау арқылы немесе ПТР реакциясының көмегімен алуға болады. Бұл қадам өте маңызды, себебі кейінгі эксперименттің дәлділігі үлгінің сапасы мен тазалығына байланысты. Екінші қадам – ДНК полимеразаның қосылуы. Реакцияға ДНК полимераза ферменті қосылады. Ол нуклеотидтер тізбегін жалғастыруға қолданылады. Үшіншісі – тізбек өсуін тоқтату. Бұл қадам 3 гидроксил тобы жоқ DDNTP-лерді қолдануға негізделген. Бұл DDNTP енгізілгеннен кейін тізбек өзінің өсуін тоқтатады. Төртінші және ең соңғы қадам – электрофорез. Реакция аяқталғаннан кейін әрқайсысы енгізілген DDNTP мен аяқталатын әртүрлі ұзындықтағы ДНК фрагменттерінің жиынтығы алынады. Бұл фрагменттер тығыз келдік электрофорез арқылы бөлінеді. Фрагменттердің өлшемдеріндегі айырмашылықтарға байланысты олар гель арқылы әртүрлі жылдамдықпен қозғалады.
Осы қасиеті арқылы нуклеотидтердің тізбегін анықтауға болады. Сенгер секвенциясы зерттеулерде қалай қолданылады? Сенгер секвенциясы ғылыми зерттеулерде үлкен рөл атқарады. Оның көмегімен біз тұқым қуалайтын аурулармен байланысты генетикалық мутацияларды анықтай аламыз. Оған қоса организмдердің эволюциясын зерттеуге мүмкіндік береді және организмдердегі әртүрлі гендердің қызметін түсіне аламыз. Бұл әдіс медицинада, фармацевтикада және ауыл шаруашылығында да қолданылады. Мысалы, секвенерлеу COVID-19-дың емдеу әдістерін жасауға көмектесті. Көріп отырғандарыңыздай, Сенгер әдісі геномика саласындағы революциялық жаңалықтардың бірі болды және әлі де генетикалық ақпаратты зерттеудің маңызды құралы болып табылады. Егер сіздерге бұл бейне ұнаған болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Геномика мен синтетикалық биология туралы қызықты жаңа бейнелерді жіберіп алмау үшін біздің арнаға жазылып қойыңыздар. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.